білмеймін ештеңе енді біздерге ештеңе көрініп жатқан жоқ қой, бәрі сұқырлықша жүріп жатыр. Енді ешқандай халыққа не жоқ, кешірілетін кредиттер жоқ, кешірілетін вообще. Қазір енді жақсы жақсы кеше референдумдар енгізіп жатыр, жақсы жақсы өзгерістерді айтып жатыр ғой, енді соның бәрі жүзеге асырылса Қазақстан жақсы болады деп ойлаймын жалпы. Біз қуанып едік Тоқаев келгесін, ой Назарбаевтан құтылып жақсы болды ғой, ондай болмай шықты. Енді мына кешегі қаңтар қырғында 300 адам өлді деп жатыр, ал тап соныңда нақтылы бағасын бермейді, себебі нақтылы бағасын берсе Назарбаевқа тиеді, ал бұл Назарбаев жамандағысы келмейді. Бұл жай жасайды жұмысты, реформаларды жай жасады, или себебі сондай болып тұр ма, или өзінің қозғалысы сондай болып тұр ма. Многое, конечно, от нас самих зависит, как мы будем относиться к жизни, как будем работать, как что будем делать. А то вот мы говорим, он там вот мусор валяется, виноват Аким. Мы ж его бросили, не Аким это бросил. Бірақ өзгеріс болды бізде, көпбалалы аналарға жәрдемақы берілді. Нет, нисколько не изменилось. Она, по-моему, стала еще хуже, чем была. Участки дорожают, продукты дорожают, все дорожает. Социальная справедливость напрочь отсутствует. Не вижу никаких изменений.